Биыл Сыр өңіріне аграрлық несие корпорациясы арқылы 9 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Қомақты қаржы ауыл шаруашылығы саласымен айналысуға ниетті азаматтарға тиімді пайыздық мөлшерлемемен үлестіріледі. Бұл туралы аграрлық несие корпорациясы басқарма төрағасының орынбасары Айдын Досқараев хабарлады. Жыл басында бөлінген соманың бүгінде 5 миллиарды игерілген, демек әлде тың жобаларын ұсынған азаматтарды қаржыландыруға мүмкіндік бар. Жалпы аграрлық несие корпорациясы 4 бағдарламаясында жұмыс істейді. Яғни кең дала, агробизнес, іскер және осы жылы жаңадан жастарға арналған микроқаржыландыру бағдарламасы іске қосылды. Аталмыш бағдарламалардың жылдық пайыздық мөлшерлемесі 5-6% шамасында. Бұл агросаланы өрістетуді көздейтін азаматтарға айтарлықтай қолдау дейді мамандар. Қазір несие алушыларға тиімді жағдай жасау мақсатында мобильді қосымша енгізу қолға алынып жатыр. Сондай-ақ кепіл мүліктерді арнайы платформа арқылы нарықтық бағада сәйкестендіру ісі қолға алынған. Бүгінге шейін пайдаланып жүрген процестер, ережелер мына ауылдық жердегі мүлікті бағалауға ыңғайсыз болды. Ауылдық жердегі мүлік арзан бағаланды, өйткені мына қалалық жерде сияқты мына операциялардың, алып сату операцияларының саны аз болды. Сондықтан да біз ережені өзгертіп, түзетпе коэффициентін пайдаланып, біз жаңағы сол кепіл мүліктің шынайы бағасын шығарамыз.